бұл көне қазақ тілінде жазылды деген тұңғыш архив. Қазақ хандығы мен сол Чин империясының арасындағы шекара сол Чэнлун картасында анық көрсетілген. Демек, шын сенуге болады. Кейбір тарихшылар бұрмалап, жаңа карталар сыза бастады сол елдің мүддесі үшін. Орталық Азияда не болып жатыр, күнде бақылап отырады. Яғни шпиондар араласуы мүмкін деген сияқты. Ол зерттеулер тарихи дерекке кірмейді. Біреуді үрейлендіру үшін айтып отырғаным жоқ. Қоғамдық ғылым мен жаратылыс ғылымды бөлмейді. Армысыздар, құрметті Қазақстан тарихы порталының оқырмандары және YouTube көрермендері. Бұл тарихшымен сұхбат жобасы. Мен журналист Майгүл Сұлтан. Бүгінгі біздің қонағымыз тарихшы, белгілі ғалым, картограф Нұрлан Кенжахметұлы. Нұрлан аға, студиямызға қош келдіңіз. Осыншама қат-қабат графиктеріңіздің ортасынан бізге азғантай уақытыңызды бөліп келіп жатқаныңызға мың алғыс айтамыз. Енді әңгімені бірден сіздің қазіргі істеп жатқан жұмыстарыңыздан бастасақ, қазір қайдасыз, қандай жобалар жүзеге асырып жатырсыз? Мен қазір Алматыдағы Еуразия зерттеу институтының жоба жетекшісі болып жүрмін. Бұл жобамыз былтыр басталған 2 жыл 3 айлық. Орталық Азияның тарихи географиясы 11-ші ғасырдан 19-ші ғасырға деген. Мына ғылым комитеті қаржыландырған ПЦФ жобасы. Осы жұмыспен айналысып жүрміз. Дәл осы жұмыстар бойынша қазір қандай нәтижелер болып жатыр, қандай тың деректер табылып жатыр? Бұл жоба бойынша былтыр біз Венаға бардық. Венаның архивінен одан кейін Венадан мемлекеттік кітапханалар бар. Ана көне карталар несі бар, ана қоры бар. Сол жерден осы Орталық Азияға қатысты мына латын тілінде жазылған, батыс Еуропа тілдерінде жазылған бірнеше картаны алып келдік. Көшірмесі. Содан кейін биыл сәуір айында Тайваньға бардық. Тайваньнан да қазақ хандығына қатысты, әсіресе 19-шы ғасырға қатысты мына шекара туралы көне қазақ тілінде жазылған архивтерді алып келдік. Және бірнеше карталар бар. Бұлардың бәрі тың дүниелер болып тұр ғой, иә? Тың дүние. Қандай деректер бар? Мысалға айтуға бола ма, ашық? Мысал Тайваньнан алып келген 1883 жылы жазылған мына барлық қазақтары туралы келісім шарт бар. Түп нұсқасы көне қазақ тілінде жазылған. Бұл көне қазақ тілінде жазылды деген тұңғыш архив. Бұрын көбінесе қазақ хандығы тұсында жазылған мына осындай деректерді Чағатайша деп атап жүрген. Мысалы, Абылай ханның хаттары Пекиннен табылды. Одан кейін қазақ сұлтандарының көп хаттары сол ана Чағатай тілінде жазылды деп сөйтіп атап келген. Бірақ біз Тайваньнан тапқан осы құжат ең соңында қазақ тілінде жазылды деп анықтама берген. Сондықтан бұл қазақ тарихында, одан кейін қазақтың мына әдеби тілінде алатын орны өте жоғары. Біз осы деректерден басқа тағы қатысты, шекараға қатысты карталарды, мәнжу тілінде жазылған, Қытай тілінде сызылған карталарды таптық. Бұл да осы жобамыз үшін өте бір құнды деректер болды. Енді жоспар бойынша қазан айында немесе келерігі февраль айында мына неге бармақшымыз? Ватикандағы кітапхана. Кітапханаға, Ватикан кітап. Сонда да қазақтар туралы
Орта Азия туралы көп ашылмаған тың деректер, ашылмаған тың деректер бар. Сонымен қазір сөйлесіп жатырмыз. Жалпы сіз қазіргі кезде картограф ретінде, тарихшы картограф ретінде жұмыс істеп келе жатырсыз. Қателеспесек, 21-23 жылдар аралығында Гарвард университетінде де бір жобалармен айналыстыңыз. Осы Евразияның географиялық картасын жобалау бойынша, иә? Осы жұмыстар қалай жүрілді, қандай нәтижелерге жеттіңіздер? Мен Гарвардтың Қытайтан орталығы бар, Фербенк деген. Сонда 2 жылдай болдым. Сонда Гарвардтың ана карта қоры дейтін қоры бар. Ода да дүние жүзінің жер-жерінен әкелген карталар сақталған. Әсіресе мына Орта Азияның 17-ші, 18-ші, 16-ші ғасырда сызылған көне латын тіліндегі, көне орыс тіліндегі, одан кейін мына неміс, француз тіліндегі карталар өте мол, Қытай тілінде сызылған. Сол карталарды Гарвардтың кітапханасынан тауып, мына өзім қолға алған жоба болатын, сол кезде Қазақ хандығы тұсындағы Еуропа және шығыс карталары деген. Ол кезде оны жазуды бастаған, сол монографиямды сол негізінен Гарвардта аяқтадым. Гарвардтан одан кейін мына Вашингтондағы ана Конгресс кітапханасы дейтін кітапхана бар, содағы карталар бойынша жұмыс істедім. Осы негізінде 2023 жылы Германияда менің осы монографиям баспадан шықты. Қазақ хандығының тарихи карталары туралы. Тарихи шекарасы туралы осы монографиям сол Гарвардтағы 2 жылдық жұмысым негізінде жазылды. Енді бұлар еңбек болып шығып жатыр, иә, қазір. Ал сол зерттеулеріңіз негізінде осы ғылыми айналымға түсіп, Қазақстанда қандай да бір жұмыстар қолға алынды ма? Енді былтыр ғана шықты, енді алынуы мүмкін. Бірақ қазір шетелде көп айналымға түсіп жатыр. Неміс ғалымдары рецензия жазды. Мына Башқұртстанда, Башқұртстанның тарихи карталары деген сондай бір монография шығыпты, сол менің сол кітабымнан пайдаланыпты. Әсілмен екі кітап жазған. Біріншісі 13-ші ғасырдан 17-ші ғасырға дейін Евразияның тарихи карталары деген. Ол 2021 жылы баспадан шықты. Ал екіншісі сол Қазақ хандығына қатысты 2023 жылы. Осы екеуде қазір батыста айналымға түсіп жатыр. Сонда біздің елдегі тарихшылар тарапынан, не болмаса арнайы құзырлы органдар тарапынан әлі бір қызығушылық болды ма өзіңізге? Қызығушылық болып жатқан шығар, енді тарихшылар сұрайды көбі. Сол кітабымызды қайдан сатып алсақ болады деген сұрақтар қояды. Бәріне енді біледі ол кітап туралы. Енді зерттеулерінде қолданып жатыр ма білмедім енді ол жағын. Сілк алып дегенде. Жалпы осыны және ғылыми жобаларыңыз, сіздің зерттеулеріңіз ғылыми айналымға түсіп, ол мектеп бағдарламасына дейін енсе деген өзіңіздің ойыңызда бар шығар енді? Былтыр ана екінші кітабым тұсаукесері ана Қазақ хандығы туралы. Осы Астанада өтті. Белгілі ғалымдар қатысты, қазақ ғалымдары. Самашев, сол секілді ғалымдар оң бағасын берді. Сол кісілер айтты, мектеп мына университет бағдарламасын енгізіп оқулық ретінде қазақшаға аудару керек деп. Енді осыдан былай алынар енді қазақшаға, орысшаға аудару. Үміттенеміз. Үміттенеміз. Жалпы осы енді сіз картография саласын зерттеушісіз ғой. Тарихты картография арқылы жазудың қаншалықты маңызы бар деп есептейсіз? Бұл өте маңызды. Кейбір деректер
мысалы, сол карта бойынша белгіленеді. Әсіресі мына шекаралар. Қазіргі мына дүниежүзілік не тәжірибе болсын, сол көне карталардан пайдаланады. Көне карталарда қалай сызылды, мына жерде кімнің жері деген сияқты. Одан кейін мына тарихи дерек архивтерден пайдаланады. Осылардың ішінде мына тарихи карталар өте маңызды. Мысалы, 1766 жылы Қытайдың Чянлунь дейтін патшасы мына Евразия картасын сыздырған Пекинде. Сонда мына Қазақ хандығы мен сол Чин империясының арасындағы шекара сол Чянлунь картасында анық көрсетілген. Жалпы мынау картаны сызуда мынандай да бір кейбір күмәндар болады да, кейбір тарихшылар, кейбір осы әріптестеріміздің арасында да. Ол карта адамның қолымен сызылды ғой. Мүмкін қандай да бір өздерінің тарапына тарту, жамбасу, не болмаса бұрмалау, кейбіреулер тіпті жаңағы шпиондар араласуы мүмкін деген сияқты. Олардан біз қалай арылтып картаны қарауға болады? Мысалы, мына 20-шы ғасырдан арғы тарихи карталарда ондай нелер аз, бұрмалау деген сияқты. Мысалы, жаңағы Чянлунь картасында сол кездегі нақты жағдай бойынша сызған олар. Ана өздерінің жоңғарды жойған, ана шекара сызығына дейінгісін сызған, қалғандарын олар өз территориясы деп бөлмеген, өйткені ол жерде шекара күзетіне әскерлерді орналастырған. Солардың тұрған жері қай жер деп қарауылдарды анық сызған. Ол өздеріне де керекті. Ана өздері әскер қоймаған жерді олар сызбаған. Одан кейін 1562 жылы Дженкинсон деп Англияның дипломаты мына неге дейін келген, Бұхараға дейін. Сол қайтқан соң өз елінде бір карта сызған. Ода да қазақтардың тұрған жер деп шамалап сызған. Ода да басқа мақсат емес, нақ-нақ дерек болу керек оларға. Ана патшаға мәлімет беретін. Демек, шын сенуге болады карталарға, иә? Ғылыми айналымға енгізіп, соған негізделіп, енді шын сенуге болмайтындар мына әсіресе дүниежүзілік бірінші соғыстан кейін, дүниежүзілік екінші соғыстан кейін кейбір тарихшылар бұрмалап жаңа карталар сыза бастады ана сол елдің мүддесі үшін. Оларды бірінші қол материалдар ретінде пайдалану келмейді. Дәл сол материалдар ретінде жазылып кеткен біздің тарихтарымыз бар ма? Қазақтың тарихы, Қазақстанның тарихы деген сияқты. Сіздің білуіңізше. Мысалы, ондай карталар бойынша жазылған не жоқ, бірақ мына Совет одағы мен Қытай бір-біріне жауласқаннан кейін мына 1964 жылы сондай нелер шыға бастады. Мысалы, бұрын мына Орта Азияның мына жерлері біздікі еді деген сияқты. Сондай саяси мақсатпен 8 томдық Қытай тарихының атласы деген атлас шықты. Сонда сол саяси мақсатпен сызылған мынандай карталар өттің жинағы. Сонда қазақтың көп жері сол біздікі деген мектеп программасына енген оқулықтар бар. Бірақ тарихи негіз жоқ олар. Тарихи архивтік карталық негіз жоқ. Ана 1766 жылы Чянлунь картасы бойынша оны бірақ жоққа шығарып отыр тарихи карталарды. Саяси мақсатпен ондай сызылған ондай карталар дүниежүзінде де ғылыми айналымға ену екіталай. Демек, ол рас жағдай ма? Өз оқушыларына, мектептегі балаларға солай ұғындырып жатыр ғой, е? Қазіргі кезде де. Саяхаттап барсаңдар, музейлеріне кіріңдер, бәрінде сызылып тұр.
Ол шындық, ол жай көзбен көруге де болады. Интернеттен қарандар бәрі толып тұр. Осы бойынша да осы бірнеше жылдар бұрын бізде қоғамда шу болған, әлеуметтік желілерде талқыланды, тіпті бұқаралық ақпарат құралдары да кірісіп осыны айтқан еді. Демек, солай болып тұр ғой, олар солай оқытып жатыр балаларды. Мысалы, мына Тайванда бір жинақ шықты, мен осы алып келдім оны Қытай тілінде. Чин патшалығы дәуіріндегі қолдан кеткен жерлер деп. Содан кейін ана Чянлун жаңа мен айтқан сол карталар негізінде сызылды ма екен десем, сол карталардың ана 1766 жылғы шекара деп мына жағына өздері қосып алған. Балқаштан оңтүстігі шығысы біздің жер еді деп ана ойдан құрастырып бүйтіп сызып алған жер. Басқа рең беріп. Тарихи карта негізінде емес. Одан кейін мына Ресей мен арасында көп келісім шарт болды мына. Қиыр шығыстағы бір жерлерде. Оларда да сол Чин империясының ана әлсіздігінен мына жерлерден айырылып қалдық. Іс жүзінде онда Ресей мен Қытай арасында келісім шарт болған. Мына жер біздікі, мына жер осы бойынша болады деп. Олар келісім шартқа қол қойып, тағы қазіргі зерттеушілер біздің қолдан кетіп қалған жерлер еді деп. Ана келісім шарттың белгіленген шекарасынан басқа жерлерді қосып отыр қазіргі зерттеушілер. Оны тарихи дерек ретінде қолдануға келмейді. Оны біздің... Оны қызық қазір, мына біздің саяхатшылар нелер барсын, Тайванға да неге де барсын. Сол карталарын көрсін қазіргі заман. Бәрі сондай сызылып тұр. Пекинге барсын, кез келген бір музейіне кірсін, сондай сызылып тұр. Оны дәлелдеудің қажеті жоқ, рас па өтірік пе деп. Жай туристер өздері барып көрсін. Енді оны қиын емес қой, енді ол ана музейде жатқан карта емес ол. Иә, оны енді жаңағы жалғандықтан, өтіріктен сіздер аршып ала аласыздар, бірақ кейінгі жас ұрпақ, кейінгі жас ғалымдар қалай пақтай алады? Жоқ, көне карталар бар ғой. Соларға соларға үңілу керек. Мысалы, 8 томдық Қытай тарихының атласы деген 8 том қазір интернетте де ана жүктеп алуға болады. Соны ашып көріңдер. Бұл жерде ана рас па өтірік пе деп нетудің қажеті жоқ, интернет заманы ғой қазір. Иә. Содан көруге болады. Бұл жерде мен анау әлгі біреуді үрейлендіру үшін айтып отырғаным жоқ, бұл шындық. Енді анау сіз зерттеп жүрген ескі көне карталар, кейбір тіпті құпия сақталған карталар, иә, соларда осы мынау қазақ жеріндегі кейбір жер суаттарының басқаша аталғанын айтып жүресіз көп жағдайда. Сосын Қазақстан тарихы тек осы Қазақстанның көлемінде ғана емес, көрші елдердің аумағында қоса зерттеу керек дегенді айтасыз. Жалпы осыларды жас ұрпаққа, осы өсіп келе жатқан мектеп оқушыларына, студенттерге, жас ғалымдарға ұғындыру үшін біздің мемлекет деңгейінде не жасалуы керек деп есептейсіз? Қазір біреуден тәжірибе алуға шебер ғой енді әр қандай бір мемлекет. Ана мемлекет не істеп жатыр, біз не істеуіміз керек деп. Қазақ тарихы, мысалы, жалғыз мына Қазақстан жерімен шектелмейді ол. Жаңа ғасыр ғұн дейді, сақ дейді, олар қай жерде өмір сүрген. Мысалы, сақ демей қояйық енді, бергісі ғұндар не дейік. Мен қазір ғұндардың тарихи географиясы деген не жазып жатырмын, монография. Солар Қазақ хандығының, Қазақ мемлекеттілігінің бастауы солардан келеді ғой енді, нақ-нақ. Мысалы, сақтар мына парсы деректерінде кездеседі, ғұндар Қытай деректерінде кездеседі. Ғұндардың территориясы қай жерде деген Қытайдың мына тарихи деректерінде анық жазылған. Мынау ғұндардың жері еді, бұл былай еді, біз соғыстың жерін тартып алдық деген сияқты.
соны ғалымдарға сыздыру керек. Қазақ тарихының тарихи атласы деген. Бұл тарихи атласқа, тарихи дерекке кім көрінген бейтіп кіре алмайды ол жерде. Соның тілін білуім керек ана. Ол ана көне түрік дәуірі бар, көк түрік. Орғанша мына руниканы оқитын ғалымдар көп осы Қазақстанда. Соны арнаулы зерттеп жүргендер бар. Көк түрік дәуірін соларға сыздыру керек. Көк түрік дәуірі деген қазіргі Инганнан мына Қара теңізге дейін алып жатыр. Соны Қазақ хандығының, қазақтарының көк түрік дәуіріндегі мына территориясы деп сызуға болады. Оған ешкімнің қарсылығы жоқ, ол тарихи факт. Көк түріктерден кейін мына Алтын Орда құрылды. Мысалы ана Қарағандылар құрылды. Оғыз мемлекеті бар. Оның да несін ана араб карталары одан кейін не араб деректері негізінде сызып шығуға болады. Одан кейін мына Алтын Орда құрылды. Ол кезде деректер өте көп. Алтын Орда туралы мына Қытайдың карталары бар. Мен зерттеген Каңнидо бар. Солардың бәрін зерттеу үшін көне тіл білуім керек ана. Қазір бір не авалатты бір жоба. Жобаға сол маман емес біреулер тартады. Одан кейін жобаның үстінен бақылап тұратын бір орган бар. Оланы жобаның мазмұны нәтижесіне қарамайды. Өтіріңе қарайды ана. Екі айда мынаны бітіресің. Ән жер бүйтіп қалды, мұн жер бүйтіп қалды деп формулаға түсіріп алған ана. Мысалы, самолет қалып шығатын бір қолға ұстайтын 8 келден аспайды деген сияқты. Соны мына ғылымға енгізіп тастаған. Қоғамдық ғылым мен жаратылыс ғылымды бөлмейді. Жаратылыс ғылымда нелер көп ана, скоп шығатын ана нелер, журналдар көп. Соны апарып қоғамдық ғылымға нетеді. Сол өлшемді қоғамдық ғылым. Қоғамдық ғылымның скоптары өте аз. 2-3 жыл күтуің керек егер беріп жатсаң да. Гарвардтың ғалымдары бар. Қарасаң бірде бір скопста несі табылмайды ана мақаласы. Бірақ олар өздеріне қатысты ана шығыстану болса, шығыстанудың ана журналдары бар. Сол жерге шыққан мақаласы болса, емесе өзінің несі тәжірибесі болса мойындайды ол. Соның маманы деп. Қазақстанда оны бәрі бір таяқпен айдайды. Одан кейін қазақ ғалымдар соған жаттығып алған. Скопс шығарамыз, анандай қалай кіргуге болады, соның бәрі бір техникалық жағына кетіп қалған ана. Не жағын көп өткен ана талап солай. Сол талаптан өту үшін. Одан кейін ешбір ана маман емес бір адамдар жіберіп оны тексертеді. Не істеп жатырсыңдар, андай мындай. Қайда бардыңдар? Былтыр біз Венаға бардық. Венаға барғанда ол кезде ана христиандардың әгі мерекесі. Рождество дейді ғой енді. Крисмас деген. Ол кезде ана не қонақ үйлер қымбат кез. Ал бізге қонақ үйге жатуға дейтін олады. Төмен бір баға. Сонымен нетіп жетпей өзімізден ақша шығарып жаттық сол жерде. Қайтып келгеннен кейін есеп бергенде сендер бүйтіпсіңдер деп, біз тағы төлейсіңдер деп, мына жерден тағы бірден келерді. Біз ғылыммен жүрген адамды бе өстіп әгі нетеді. Тентіретіп, солай айтасың, бүйтесің. Ан жақта біреулер әгі ғылымды түсінбейтін біреулер есеп беруім керек. Керісінше қолдау болу керек қой. Ан жерде бәрін шектеп тастаған. Барғаннан кейін ана нені алу керек. Ән жерде жатқан ана құпия нені. Сонша біз ақша төлеп бардық сол Венаға. Ән жерде сатып алайық десек ана берген ақшасы жетпейді. Сонымен ананы көріп қайтамыз. Мынандай мынандай бар екен деп. Сонда бір догматизм дейміз бе, бір деңгейін өйтіп қалып нетіп тастаған. Осыған несің өтесің, осыған шеңберден шықсаң болмайды. Болмайды деген сияқты. Сонымен қазақ ғалымдар бүйтіп шектеліп қалған көбі. Мен түсінемін қазақ ғалымдарын.
Мен талай жоба істедім Германияның. Олар адамға сенеді. Жарайды, бір рет бердің, оларды алдап кетсең болды, олар несін үзеді. Олардың айтқанынан да жоғары біз жасап беріп отырмыз, немістердің айтқанынан да жоғары. Мен үшінші кітабым жазып жатырмын десем, нелер қат жазады. Бізге бер баспаға, соны біз шығарамыз деп, ана несін мазмұнын сұрамайды. Сондай сенімге, сондай сенім болады мына ғылымды. Қазақ ғылымында ол бір-біріне сенбейді. Әгі бірденге іздеп тұрады әгі бір. Сенден бір не, тер, не қайтып шалсам деген сияқты. Қазақстанда ғалымдар көп, мықты-мықты ғалымдар көп әр саланы. Енді сол ғалымдарды құрметтеу керек. Мүмкіншілігін пайдалану керек болып тұр ғой, енді қалыпқа, бір қалыпқа түсіріп қоймай, иә? Иә. Жалпы сіз зерттеулеріңізде болсын, сұхбаттарыңызда болсын айтасыз, мынау Қытай деректерінде қазақ жеріндегі жер су аттары болсын, басқаша аталады да, ал енді көбінесе батыста мынау орыстың атауымен аталады деп. Ол не қазақ хандығы тұсында Қытайды басқарған мәнжүрлер. Соны олар жіберген адамдардың көбі мына жергілікті халық болды. Мысалы, қалмақтар деп қояды, жоңғарлар. Солар мына қазақтар солардан сұраған, мына жер аттарын қалай деп. Содан солар сол бойынша ана сол кездегі атау бойынша картаға түсірген. Ал енді мына басқа жақ, мысалы, Ресейдің көне карталарында бастапқысында сол түркілік элементтер көп, кейіннен өзгерткен ана орысшалап. Бұрынғыға түркілік элементтерін өзгертіп, орысшалап жазғандары, сызғандары бар. Мысалы, мына Атыраудың бұрынғы аты ана Чианлунг атласында Учық деп аталса, аналар Күрейіп деп өзгерткен. Сол бір кезеңде, иә. Теке деп Орал қаласының аты ол басқаша, орыстар басқаша деп өзгерткені бар мақсатты түрде. Енді мына Қытайлар не үшін өзгертпеді? Өткен ол кезде Абылай ханның қол астында тұрды олар. Ол кезде ондай несі болмады. Саяси қара ниеті болмады. Өзгерткен жоқ мына қазақтың жер аттары. Қазақтың жер аттары емес, мына Жоңғарияның да жер аттары совет. Өзгерген жоқ ол кезде. Жаңа енді картографияны зерттеп жүрсіз ғой. Кейбір мынау ескі қолжазбалармен жұмыс жасайтын әріптестеріміз айтып жатады. Но Алтын Орда хандығы кезіндегі жарлықтарды, хаттарды оқысаңыз дейді. Әсіресе Тоқтамыс ханның сондай бір хаттарын, жарлықтарын оқысаңыз, өктемдік бар. Бір сес бар, сондай ешкімнен қорықпайтын, саяси тұрғыда да бір үстем орында екенін көрсетеді дейді де. Ал Қазақ хандығының соңын ала олар кішкене жасқанып, қатты кішпейілсіп, сөйтіп сөйлейді. Хаттар болсын алысқан, жарлықтар болсын, көршілердің қабағына қарайтындай сияқты сыңай байқалады дейді. Жалпы осындай тарихи дүниелерді, саяси үстемдігіміздің әлсіз не болмаса жоғары екенін дәл осы карталардан байқай аламыз ба? Енді ана дипломатиялық сөз деген сөз болады ол. Мысалы, Алтын Орда хан тұсында жарлықтар мен зерттемедім, бірақ сөйтсе де ана басқалар, орыстар, одан кейін басқалар вассалы болып тұрды ғой. Енді әрине сонда өктемдік болады. Енді Қазақ хандығы тұсында мына Абылайдың хаттары түпнұсқасы мына ойратша жазылған хаттары бар, мысалы. Тоты жазуымен.
Одан кейін жаңағы көне қазақ тілімен жазылған нелері бар, хаттары бар. Ода ондай не байқалмайды. Соланы мысалы кейінгі ана нелер ана ордаға барғаннан кейін оны қытайшаға аударады. Сонда ана бұрмалап өткен жерлері бар Абылайдың хаттарын. Абылайды кішірейтіп ана қытай басшасын жоғарылатып көрсету сөздер қолданған жер. Демек ана аудармашылар да сондай ыңғайға бағынады, иә? Иә. Жоқ, ана Қытайдың аудармашылары. Иә, сол Қытайдың аудармашылары сондай бұрмалаған жерлер дәлелденіп отыр қазір. Түпнұсқа да басқа, ана барғаннан кейін басқаша болады. Басқаша, соны ана ғылыми айналысқа сап еткен кейін ғалымдар түпнұсқасына қарамайды. Сондай жағдайлар болған. Жалпы біздің Қытайдағы қазақтар болсын, осы Қазақстандағы шығыстанушы ғалымдар, тарихшылар болсын, осы Қытай деректеріне сүйеніп көптеген тарихи деректер негізінде тарих оқулықтарына мазмұндар енгізді, тарихты жасап шықты былайша айтқанда. Енді соның бір дәлме-дәл тура жазылғаны осы, не болмаса мына жері өте үлкен қате кеткен деген сияқты айтатын жерлеріңіз бар ма? Дәл сол қазірге дейін зерттелген дүниелерді. Дерек тану туралы ма? Иә. Енді дерек тануды мына мәдени мұра бағдарламасы негізінде 2005 жылы басталды ғой деймін. Қазақ ғалымдар, қытай танушылар бар, Пекиннен алып келді. Оның несін шығарды ана факсимилемен қосып. Енді оны ғылыми айналымға пайдалану керек. Енді ғылыми айналымда қателік пайдаланған адамға қатысты ғой. Ана түпнұсқа аналар әкелді. Енді ондай қазірге дейін көрген жоқпын оны, қателік. Өрескел қателіктер әзірге жоқ, иә? Қазірге жоқ. Демек қосылып отыратын ғани мазмұндарды айтуға болады ғой. Иә. Жалпы өзіңіз енді Қазақстандағы болсын, шетелде жүрген қазақтардың арасында болсын, қандай кәсіби картографтарды білесіз? Мына кісілер осы картография саласында жақсы жұмыс істеп жатыр, енді өзіңізден басқа. Бірден бір енді өзіңіз екенін білеміз. Бұл ана картография мысалы батыстың өз картографтары бар ана. Мысалы Еуропаны зерттеген, Африканы деген Американы. Енді ондай нелер, ғалымдар өте көп. Бірақ мына Орта Азияны зерттеген көне карталар бойынша өте аз. Өйткені Орта Азияны зерттеу үшін көне тіл білуің керек. Көне түрік тілін білуің керек, көне қытай тілін білуің керек. Бері келгенде мына латын тілін, араб парсы тілін білуің керек. Мен ғой араб парсы тілін білмеймін, бірақ оқимын мынаны. Өйткені ана арабша карталарда жер аты жазылады ғой. Оны оқу оңай. Не, мағынасын түсінбегенмен оқуға. Е, жер аты ғой ол. Енді батыстың ғалымдарының мына Орта Азияның мына қазақ есі туралы қазіргі заман ғалымдары карта болғанда мынанда екі не біреусі соның ішінде жер аттарын зерттейтін ондай батыстан ондай ғалымдар қазірше жоқ. Енді жалпылай мына картаның стилін бұл не форматпен сызылды ондай ғалымдар бар, бірақ ана жер аттарын зерттемеген олар. Құран ана қай дәуірдікі карта дәуірге бөлінеді ғой. Иә. Одан кейін бұны кім сызды, не стильмен сызды, кім ықпал етті деген сондай зерттейтіндер бар. Анықтап беретіндер бар. Ал жер атын арнаулы зерттегендер жоқ. Мен енді сол жер атын зерттеп жүрмін ғой. Қазақстанды енді мына Идрисінің картасын зерттеген Болат Көмеков ақсақал бар.
О кісі сол жер аттарын зерттеді. Қазақстаннан сол кісі шықты. О кісіні жақсы бағалаймын. Өйткені ол араб тілін біліп тұр. Ал енді Қазақстанның өз ішінен Ерлан Кәрім Мырза өзі бұна карта жинаушы, одан кейін былтыр екі кітабын шығарды. Осы қазақ хандығына, одан кейін қазақтарға қатысты. Қазақиядан Қазақстанға дейін деген несі шықты ана мынандай карталар жинағы. Ерлан Кәрім сол бұрыннан осы немен айналысып келе жатыр. Карта есімен ана. Көне карталар жиу, одан кейін оны зерттеумен. Ерлан Кәрімнің несі еңбегі зор. Одан басқа Мұхитар деген ғалымды білемін енді. Ол кісінің зерттеуі жаңа мен айтқандай бірінші топ болуы мүмкін әгіне. Атластарды жинақтау. Бірақ ішіндегі жер аттарын зерттеу ол басқа. Қызығушылық ретінде топтастырып жинау басқа, оны енді ғалым ретінде зерттеп. Ішіндегі жер аттарын зерттеу ол басқа. Картаны сөйлету керек. Картаны сөйлесе, ана жерден тарих шығады. Мысалы қазір Орал қаласын бұрын теке деп атаған деп, мен 2-3 жылдың алдында ақсақалдар сөйтіп айтып отыр. 18-ші ғасырда карталарда Орал қаласы со теке деп сызылған ана жерде. Ана Өскеменнің де басқаша аты орнайды. Өскемен кеңгір тұра деп. Иә. Дом қала деп қазақтар солай атаған. Ондағы өзендер, өзендер кеңгір дейтін өзен бар, соның бойында болған кеңгір тұра деген. Қазір ондай өзен, ондай бәрі ұмыт болған. Олар тек сол карталардан табуға болатын болып тұр. Иә, карталардан немесе ана архивтерден табуға болады жазба. Жаңа енді картограф болу үшін, жалпы тарихшы болу үшін де бірнеше тілді білу керек деп отырсыз ғой. Білу керек сол ана жер аттарын нету үшін. Иә. Бірақ енді ана картаның стилі қай заман, ол кім сызды, кімнің тапсырмасымен сызылды деген ол басқа ғылым. Ананың ішінде жер аттарын зерттеу. Сөйлете білу. Сөйлете білу ол басқа. Сұрайын дегенім жаңағы, сіз қанша тілді меңгергенсіз? Мен сол көне қытай тілін классикалық, одан кейін көне түрік тілін, ана руника тілін, одан кейін көне ұйғыр тілі ана тігінен жазылатын. Көне тілдерден сол осы үш тілді жақсы меңгергенмін. Одан кейін Гарвардқа барғаннан кейін мәнжу тілін үйрендім бір жылдай. Мәнжу тілін үйрену деген себеп, ол да өлік тіл ғой қазір. Ана Абылай хан тұсында сызылған ана карталардың ана жер аттарын оқу болды. Оны бір жылда үйреніп, сол жер аттарын тікелей оқып, соны тікелей ана монографияма енгіздім. Мәнжу жесін жазып, артында сол қазіргі ана латыншасын сөйтіп қотардым. Енді қазіргі заман тілдерінен сол 3-4 тіл білеміз. Жалпы жаңа сөзіміздің басында да айттық қой, қытайлардың қандай карта сызып жатқанын, балаларына не оқытып жатқанын туралы айттық, иә. Енді былай бейресми деректерге қарағанда, Қытайдың Қазақстанды зерттеуге бағытталған 30-ға жуық институттары бар екен. Ал Қазақстан Қытайды қаншалықты деңгейде зерттеп жатыр деп ойлайсыз? Қытайда ол 30-тан да көп шығар, мен білуімше. Әрбір университетінде, әрбір академиясында арнаулы Орталық Азия және Қазақстанды зерттеу институттары бар. Кейде Ресеймен қосады. Олар өте көп бол жерде. Орталық Азияда не болып жатыр? Күнде бақылап отырады. Әуелі сол институттар ана апталық не шығарып тұрады? Газет. Емесе
бір аптада бір несін нетіп тұрады. Бұрын ғой енді бір 20 жылдың алдындағысы болатын. Қазір одан да дамыған шығар ол. Күнде ісін күнде газетке шығарып отырған болуы мүмкін. Олар да өте көп орталық азия. Кім қалай, кім кеп жатыр, бүгінгі бағасы қалай болып жатыр мұнайдың деген сияқты. Кішігірім мына неге дейін бақылап тұрады мына тауардың бағасына дейін. Біз қаншалықты зерттеп жатырмыз олай? Біз ғой енді Қазақстанда Қытайдан орталығы мен естіп көргем жоқпын. Арнаулы Шығыстану институты бар қана академияның. Олар бұрын мен неткенде негізінен сол қазаққа қатысты деректерді жинаумен айналысатын. Шығыстану институты. Енді Назарбаев университетінде бір Қытайтану орталығы бар дейді. Олар не қалай жұмыс істеп жатқан маған белгісіз. Бағытын білмейсіз. Бағытын білмеймін. Енді көп жерде ана Конфуций институттары бар. Қазақстанда қазір қанша бар, мен білмеймін. 3-4-тен асып кеткен болуы мүмкін. Иә, 3 жерде анық бар екенін білемін. Ақтөбеде, Астанада, сосын Алматыда. Бұл енді 20 миллион халқы бар. Осы мемлекет сол мүшеті көп өз. Сонда 3 жерден ашылуы. Конфуций институты. Иә, Конфуций. Кунцзы Шуэн деп қояды ғой өздері. Енді Қазақстанда мықты бір университет институты арнаулы Қытайтану орталығын құру ол өте маңызды. Енді бар болуы мүмкін, мен қағанын білмейдім. Жалпы алдағы уақытта тағы қандай жоспарларыңыз бар? Жаңа кітаптарыңызды айттыңыз, тағы бір кітапты негізінен болып қалдым дедіңіз, иә? Мен енді болашақта не жарып берсе енді мына қазақтың тарихи атласы деген 5 томдық мына монография жазып шығайын деген ой бар. 5 том болғанда сол әр дәуірде қазақтың арғы ата бабалары қай жерде өмір сүрген, шекарасы қай жерде болған деген сияқты. Оның бәрі дайын ана жоспарда несі. Сол 5 том оқып сондай бір не мына неге дейін 1917 жылға дейін. Енді қазіргісі 17 жылдан кейін өте не ғой енді анық. Одан 17 жылдан бұрынғысын сол 5 томдыққа жинап халықаралық тәжірибе негізінде соны академиялық айналымға түсіру. Сондай жоспар бар. Қателеспесем, бір емес екі рет осы жобаларыңыз, ұсынған жобаларыңыз жүзеге аспай қалды, ол ескерусіз қалды, е? Жүзеге аспағанда сол техникалық неден қағып тастайды. Сондай болуы мүмкін енді мен. Ана несіне қарамайды, маңыздылығына қарамайды. Ямасан жақта таныстарым болуы керек. Енді қазір сіз Германия азаматысыз, иә, қателеспесек. Жалпы Қазақстанның тарихы да қазір қайтадан жазылды ғой, енді президенттің тапсырмасымен жазылып жатыр. Сол жоба туралы не айтасыз? Соған қандай үлестер қостыңыз, қосалдыңыз ба? Мен 5-ші томына Қазақ хандығы мен Цин патшалығының шекарасы деген бір тарауын жазып бердім. Енді соңғы нұсқасын осы бір айдың алдында бердім. Өздері ана осылай істеп жатырмыз деп маған бір көрсетті. Сол түзететін жерім беріп түзетті. Енді қаған кімдер не жазды білмеймін. Шыққаннан кейін баға беруге болады. Иә, тек өзіңіздің не солардың шекара туралы. Деректерде Қазақ хандығы кезеңі осы жалпы әртүрлі атаумен аталып келеді. Сіз кейбір еңбектеріңізді айтасыз, жаңа Қасым хан
15-ші ғасырда Қасым хан тұсында Қасым өзбек хандығы деп аталғанын айтасыз. Мына Алтын Орда өзбек ханнан кейін Өзбекстан деп аталған. Алтын Орда. Ана өзбек хан ислам дінін Алтын Орданың мемлекет діні деп қабылдап, сөйткен соң ана өзбек хан өте мықты хан болған. Сонымен бүкіл Алтын Орда өзбек елі деп аталған, немесе Өзбекстан деп. Ұлты өзбек болмаса да? Жоқ, ана адам адамның аты негізінде. Иә, оны кейінгілер мысалға өзбектер деп шатастыруы да мүмкін ғой, білмейтін. Содан кейін сол кісіден, сол ханнан бастап Өзбекстан деп аталды. Алтын Орданың ол кезде құрамына қазіргі орыс князьдіктері кірді. Оның несі бәріне белгілі ғой, территориясы. Қазақстан бірақ кірді. Сонымен Алтын Орда кейін ыдырағанда, Алтын Орданың сол ыдыраған несінде үш мемлекет не болды шығысында. Біресі маңғыт өзбектер деді, олар кейінгі ноғайлар болды. Екіншісі Шайбани өзбектер деді, үшіншісі Қазақ өзбектер деп. Ана өзбек ханның атымен үшеуі сөйтіп аталды. Маңғыт өзбектер кейін ол ноғайлар, Шайбани өзбектер оңтүстікке кетіп, Маурани қырды деп өз алдына мемлекет құрды. Бірақ Қазақ өзбектер сол өз орнында қалды. Ана өзбек деген атау жалғаса берді. Сон кейін Қасым хан тұсында Қытайға елші жібереді. Сонда қытайлар сұрайды, бұл қай жақтан келген ел деп. Бұл Самарқандтың солтүстігінде екі ай жүретін жердегі не? Сол жердегі хан бұл Жошының ұлы, Жошының әгей арғы тегі не? Бұлардың Қасым деген ханы өзбек дейтін жер бұл деп. Бұрын ғана Өзбекстан сол өзбек деп атайды аналар. Сол Қасым, сол жерде Қасым ханның елшілерін өзбек Қасымның елшілері деп жазады. Бұл ғылымға мәлім болған осы менің бірінші мақалам шықты, содан кейін мәлім бола бастады. Сонда Қазақ хандығын Қазақ хандығы деп атамаған, сол ана келген есімен ана Алтын Орданың бұрынғы несі әлі ұмытпамаған, сол кезде өзбек ханның аты. Барлығында өзбек деген тіркесі жүрген болып тұр ғой. Шайбани өзбектер ол бөлек. Бірақ Шайбани өзбектер кейін өзбек аталды. Қазақ өзбектер қазақ болып кетті. Ана өзбек деген сөз түсіп қалды. Маңғыт өзбектер ноғай. Сонда бірақ 1520-дан 37 жылға дейін өзбек Қасым мемлекетінен 5 ретті елші барады Мең патшалығына. Сонда бәрі өзбек Қасым мемлекет деп аталған. Қасымның ұлы да сол өзбек атымен кетіп қалған. Мамаш. Оны мен мына екінші кітабымда дәлелдеп, мына картографиялық еңбегіме енгіздім. Сол енді картаны зерттеу үшін сонда ана архивпен де бірлесіп зерттеу керек бір-біріне. Жалпы осы көрші елдердегі болсын, Ресей, алпауыт елдер, Қытай қасымыздағы, жаңа Еуропа елдерін айтып жатырсыз, сол жердегі архивтерден мүмкін құпия жатқан деректерден қаншалықты біз алалдық? Әлі қол жетпейтін дүниелер бар деп есептейсіз бе? Сол алып кеп жатыр енді ана Қазақстанда да. Мысалы бағана мен айттым ғой, ол енді ғалымдар ондай, әсіресе қоғамдық ғылым ғалымдарына ондай жоғары талап қоймау керек дедім ғой. Бірақ үкіметтің билікті істеп жатқан еңбегі де өте зор. Көп ақша бөледі. Көп ана 2005 жылдан бастап көп не кеп жатыр. Оны көз жұмуға болмайды. Бір жағынан мемлекеттің көмегі ол. Басқа елдерде ондай не жоқ. Мысалы мына Қырғызстан, Өзбекстан қолдау жоқ. Қазақстан өте ол жағына жоғары баға беруге болады. Әкеп жатқан дүниесі өте көп. Бірақ әлі де бар көп.
әкелінбеген дүниелер. Мысалға, көрші Қытайдан олардың архивіне кіру қазір жабық. Қиын ғой қазір кезде, не? 2005-2006 жылдар жақсы болатын, 2010 жылға дейін. Одан кейін қатая бастады. Қазір өздері де аламайды. Мысалы, Американың Гарвард университетінде оқып жатқан студенттер бар, Үрімжіге барып, құрғайтып. Оланы не көрсетпейді дейді. Рұқсат бермейді. Рұқсат бермейді. Қазір қатаған сұраны, жабық деуге де болады. Мүмкін сол күйі қалып қоюда мүмкін ғой, жаңағы ашылмай қалған кейбір деректер. Қай кезге дейін жалғасады белгісіз. Деректерді ашпау. Қазір зен тек мына Тайваньды ашық. Ол жерден тағы да әкелуге болады. Жеткілікті ма ол жақта да? Енді ол жерге барғаннан кейін заңдары бар, не үшін неге істетесің дегендей. Соның бәріне жауап беруім керек. Олар ондай не емес деп, біраз ашық. Мынау танисыз ба, әлде таныс емессіз ба, Дүйсенәлі деген бауырыңыз бар. Әріптесіміз, журналист осы болашақ бағдарламасымен Америкада оқып жатыр. Ол енді әлеуметтік желіні күніне бір тың деректермен таңғалдырып жатқан сыңайлы. Жалпы ол баланың көрсетіп жатқан деректерін сіз бұрын білетін бе едіңіз? Мынандай ғой. Тарих мамандығын оқу. Біз тарихшылар басқа қараймыз. Қайсы дерек, қайсы дерек емес. Деректану дейтін бір ғылым бар. Мен магистратураны сол деректану тану бойынша қорғағам. Лешовичен жөн деп қойдық. Тарихи деректану ғылымы деп. Ол тарихи деректану ғылымы зерттеулер оған кірмейді. Тарихи дерек деген оланы не? Мысалы, Чин империясы кезінде картаны сызды, соған қатысты деректер бар әнжерді. Оны әнжері қой қолыз. Мысалы, Абылай бізге бүгін бір қат жіберді, мұндай-мұндай деп жазып қойды ол жерді. Ол архивте сақталып қалады. Ал 100 жылдың алдындағы қазақ туралы зерттеу, 150 жылдың алдындағы, 200 жылдың алдындағы ол, ол зерттеулер тарихи дерекке кірмейді. Ол қазақ туралы жазды. Ол көне зерттеулер. Мысалы, Юль деген бір ғалым 1864 жылдар мына Қытай жаны оған баратын жол деген ағылшынша 3 томдық кітабын шығарды. Оны бір неден тауып алып, мынау мен архив дерек деп айтуыма болмайды, ол зерттеу. Сол екеуінің парқы сол. Ол жетімді, ол ана неден ала беруіме болады ана. Е, кітапханалардан? Кітапханаға кіріп ала беру. Ал архив көзін ән жерден кіре алмайсың. Ар жағынан біреу әкеп береді. Ол қолға түсіп байды, кейде ана бұзылып кеткен архивтерді оны бермей, ана несін береді ана. Көшірмесін бе? Электронды нұсқасы. Оны архив деп келеді. Тарихшы болса білуші еді, қайсы дерек, қайсы не ана зерттеу деген сияқты. 1700-неші жылғы көне нелері бар әлгі? Сөздіктер бар ана, жер аттары сөздік. Ол бәріне қол жетімді. Енді оны қолыңда болса енді ол не әлгі құнды. Енді ана интернетте бәрі адам көре береді. Ол құпия емес. Мына маңыз нелердің көбі құпия ғой қазір. Оған кіруің керек, анаған деттуге рұқсатын алуың керек, одан кейін паспортын алуың керек. Кейбіреулер тегін береді, болды баса берді. Көп ақшалы. Мысалы, мен ана Чанлон картасын алдым Лондоннан, мән жүртіндегіз. Қымбат бағады алды мән жүрті. Мен мына кітабым енгізем десем. Не, өзің зерттесең, мынау арзан деп білесің еді, оны кітабыңа қойсаң болады деп.
бірақ ішіндегі ана несін көруге болмайды, ана жираттар. Мен ана ең тұнығын керек дедім, ең тұнығын берді, бірақ ақша алды. Жеке төледіңіз? Енді солар нағыз ана деректер деп соларды айту. Мысалы 1766 жылы сызылған. Ол ана совет тұр, ол зерттеу емес ана не, арх дерек. Ал біреудің зерттеуін оны не деуге келмейді. Ана кейбіреулерін ана неден тауып алуға да болады. 100 жылдың алдында қазақ туралы зерттегендерді көп. Ол зерттеу монографиясымен енді шатастырмау керек. Жалпы осы салаға келгенге дейін сіз ашқан тың деректер сіз тапқан. Соны бір қысқаша тізбелеп есіңізге түскендерін айтып беріңізші. Осыған дейін енді сұхбаттарды айтып жүрсіз, жарияланып жатыр, бірақ соңғыларын бәрін қосып бір. Сол негізінен карта болды мен деппін. 200-ден асуы мүмкін енді санамап. 200-ден аса картаны тыңнан таптыңыз, иә? Тың болғанда енді басқалар да тапқан шығар енді. Мен бірінші таптым деп айта алмаймын енді. Өзіме қажеттілерін жинадым. Одан кейін архивтер бар. Оның анандай көшірмелері деген сияқты. Бірақ оны алып ап, ғылыми айналымға түсіру үшін баспа құқығын алуым керек. Ол бөлек. Сосын жаңағындай өзіңіз айтқандай оқуы бар, иә? Ол қай дәуірге сәйкес келеді, нені көрсетіп тұр деген сияқты. Ал енді сол деректер негізінде қандай тың дүниелер ашылды сіздің тарапыңыздан? Мысалға тарихта жазылып кеткен басқаша, мысалға жер аттары да болуы мүмкін. Жаңа Өзгір Қасым деген сол ол туралы тың дерек болды. Оған кейбіреулер қарсы шыққанда болды. Ол Қасым хан емес деген сияқты. Менің нем кейбіреулер ана өзбектер дейді. Өзбектер елші жіберді, оларды басқаша дейді. Шайбани мемлекет немесе Самарқат мемлекет дейді. Олар бөлек. Мына Орта Азияда, мына Қазақ хандығынан барғандар олар бөлек. Өйткені ол кезде Қытайдың мына шетелдің елшілерін қабылдау өте қатаң болған. Алдымен ана шекарасына келеді. Шекарада Жаюган деп қазір Ланчжоудың батысында жер бар. Қамалы. Сол жерде 2-3 ай жатады. Ана Пекинге жібереді ана ұлықтарын. Рұқсат алу үшін. Мыналар келіп жатыр, сол олар тізімдік қалады. Сон Пекинге барғаннан кейін олар іріктейді. Мыналар келсін. Ол кіммен келе жатқан ол Пекинде зерттеліп болады. Ол ана Самарқаттың елшісін Өзбек Қасым деп атауы ол мүмкін емес ол жерде. Өздерінің қатаң несінен түзгісінен өтеді. Самарқандтың өз аты бар, емесе Самарқан, емесе Шайбани деп анық ол. Сол ана Өзбек Қасым, сол ана Алтын Орданың ықпалымен Өзбек деп аталу сол кезге дейін жалғасқан ана. Қазақ хандығы. Ана шекараның ұлықтары бірақ жеткізеді. Аналар осындайдан келіп таңдап, олар бәлен жерде тұрады екен Самарқандтан, солтүстікте 2 ай жерде тұрады екен деген сияқты. Барлық мәліметтерін еткен кейін олар қабылдаған сондай 5 несін. Сол жаңалығыммен егер. Одан кейін карта туралы жаңалықтарымда көп. Кавлидо дейтін картаны мен 10 жылдан астам зерттедім. Ол да сол үлкен дүмпу қозғады мына. Дүниежүзінің мына Кавлидо тану саласында. 100 жылға дейін оны батыс ғалымдар зерттей алмаған. Қата түсініктер беріп келген мына Жапонның, Қытайдың, мына батыстың ғалымдары. Менің бірінші монографиям сол Кавлидо туралы, ол да жаңалық деп айтуға болады. Оның құпиясын шештім.
Жақсы, ендеше бүгінгі біздің студиямызға келіп, қонақта болғаныңызға, сұрақтарымызға жауап бергеніңізге, уақыт бөлгеніңізге үлкен рахмет айтамыз. Алдағы жұмыстарыңызға тек қана сәттілік тілейміз. Рахмет. Сау болыңыз.